Армысыздар, құрметті көрермендер, арнайы эфирінде диалог. Бүгінгі хабарымыздың қонағы өңіріміздің дамуына үлесін қосып жүрген азамат, педагог, облыстық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Жангелді Тәжин. Жангелді Уақпанұлы, хабарымызға қош келдіңіз. Рахмет. Сіз өзіңіздің саналы ғұмырыңызды білім беру саласына арнадыңыз. Қарапайым мұғалімнен мектеп директорына дейін жеттіңіз. Бірнеше білім ошағына басшылық еттіңіз. Өзіңіз мектеп директоры болып жұмыс істеген оқу ұялары ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге жетті. Енді осы ұстаздық етсем екен, өмірімді осы саламен байланыстырсам екен деген шешім қалай қабылданды, не түрткі болды? Алдымен сөзіңді жалғастырайын. Өміріңді ұстаздық жолға арнадым дедіңіз. Расында биыл бірінші 42 күні мен жалпы еңбек өтілім 50 жыл болға толса, ал педагогикалық ұстаздық өмір жолымда 45 жылға толып жатыр екен. Бұл бір адамның ғұмыры. Расында айтқандай, сол өмірімді осы жолға арнауыма, осы мамандықты таңдауыма қазақ халқының дәстүрі, халықтың даналығы бойынша ұяда не көрсең ұшқанда соны дерсің деген. Алдымен әкеміз көп жылдар бойы партия совет қызметінде, оғысы да сол ұлт тәрбиесінде жүріп, сол алдымен мұғалімге деген ілтипаты, мұғалімге деген сыйластығы өте жоғары болатын. Мұғалімнен артық, ұрпақ тәрбиелеуден артық маманды жоқ деп айтып отыратын. Сондықтан болар, үлкен ағам, екі үлкен апам осы жолды таңдады. Жездейлерім, жеңгелерім білім саласында қызмет қылды. Сондықтан сол өмірдегі осы жолды таңдауым әрине ұшқан ұяға, әке шешемнің сол ақыл, және біздің кезіміз мұғалімнің көргенде шапкесін деп айтады ғой. Сол алып анандайдан тосып тұратын заманның азаматымыз біз. Сондықтан біздің заманымыздағы сол ұстазға деген ілтипат, ұстазға деген құрметтің арқасында мұғалім болдық. Енді өмірімнің көп жылдарын сол мұғалім болғандықтан, қазір әрине сол өткен белестерді қарап отырып, сол халқыма, ұлт тәрбиесіне өзімнің қызмет қылғаныма сол қуаныштымын. Осы жолды таңдағаныма қуаныштымын. Енді өмірімді әрине қоғамдық жұмыстарға да араластық. Сондықтан сіз айтқан енді мақтау мадақпат сөзіңізге рахмат. Еңбек жолыңызды өзіңіз қайдан бастадыңыз? Еңбек жолын алдымен семья жағдайына байланысты. Мектепті жақсы бітірдік. Сондықтан ауылда мұғалім болдық. Ол кезде енді ауылда мұғалімдер жетіспейді. Содан кейін өзіміз айтатындай педагогика оқуға түсіп, сол білімді жалғастырдым. Одан кейін сол өмір жолым сол мұғалімдіктен ұстаздыққа байланысты. 1996 жылы Петропавл қаласында қазіргі Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназия ашылды. Сіз өзіңіз ол мектепке 13 жыл бойы басшылық еттіңіз. Жалпы еліміз енді ғана аяғынан нық тұрып келе жатқан уақытта білім жүйесі қандай болды, және осы гимназияның оқу жүйесін ретке келтіруде қандай бір қиыншылықтар болды? Алдымен еліміз егемендік алғаннан кейін осы біздің Қызылжар өңіріндегі облыс орталығы Петропавл қаласында жалғыз қазақ мектеп болғанын айта кетуге тиіспіз. Халықтың сана сезімі оянып, ұлттық намыс, ұлттық осындай өзін өзі анықтау, ұлттық сезім оянған шақта қазақ мектебін салу, қазақ мектебін ашу туралы үлкен әңгіме болған, білесіздер. Сол жолда үлкен қызмет қылған азаматтарды біз әлі де айтуға тиіспіз. Негізінен сол орыс халқы тұратын қалада қазақ мектебін ашу деген қандай қиындықпен ашылғаны туралы, және елбасының, еліміздің алғашқы президентінің осы мектепті ашу жолында өзінің қаржысын бөлгендігін, соның барлығын біздің балалар да халық есінен шығаруға тиіс. Қалалық классикалық гимназия тәуелсіздіктің белгісіндей болды, тәуелсіздіктің нышанындай болды, және де мектеп ғимаратының қазақтың ұлттық киіз үйінің кейпінде салынғаны, соның барлығы көз тартқызып, қазақ мектебі деген сондай, осы қазақтың ұлттық мектебі деген алғашқы сезім пайда болды. Енді сіз айтқандай қиыншылықтар әрине болды. Ең бірінші қиындық ол ана тілінен білмеушілік еді. Сондықтан соны біле тұра сол ұстаздарымыз алғашқы қабылданған, қазір мен әрбір сол уақытта жұмыс істеген, қазір еліміздің әр шартарабында жүрген мынау Назарбаев мектебінде зияткерлік істеп жатқан мұғалімдерге басымды иіп алғысымды айтқым келеді. Қазақша білмейтін балалармен жұмыс істеу, оларды ана тілін үйрету, ана тіліне сол қызығушылық тудыру, сен қазақсың деген сондай сезімді ұғындыру ол оңай болған жоқ. Және де советтік тәрбие, советтік мектеп оқыту бағдарламасы, олар әрине сол советтік жүйенің сол сойылын соғып,
сол Совет үкіметінің, Кеңес үкіметінің құндылықтарын марапаттаған, мақтаған, мадақтаған сондай мектеп болды. Сондықтан ұлттық мектеп туралы, этнопедагогика дейміз, ұлттық педагогика туралы, ұлттық психология туралы, салт-дәстүр туралы, ол әрине бағдарламада болған жоқ. Сондықтан сол кездегі ел басшыларына, осы өңіріміздегі ақсақалдарға көп рахмет айтамын, өйткені гимназия деп ол бірден мектепті ашу олдан ой болған жоқ. Бірақ гимназия деп ашқан себебіміз, гимназияның мәртебесі бойынша ол өз бағдарламасын қалыптастыруға мүмкіндігі болды. Сондықтан біз елімізде болмаған алғашқы қазақ халқының салт-дәстүрі, этнопедагогика, этнопсихология, басқа да осындай пәндерді өзіміз аштық. Нағыз қазақ домбыра деп Қадыр ағамыз айтқандай сол өнер студиясын аштық. Осының барлығында сол атамдар бізге түсіністікпен қарады. Сол мен алғашқы оқушыларымды әрқашан есіме алып отырамын. Қазір олар бәрі үлкен азамат, үлкен мансапты қызметте, солардың барлығының жүрегіндегі сол арғы тектерінің ата-бабаларынан қалған ұлттық намыс, ұлттық сол өзінің ұлтыңа деген сондай қызығушылық сол оянып, сол біз сол мектепті аз жылдың ішінде осы қаладағы азулы айдары есінен желескен керемет атақты мектептерінің қатарынан табылып, озып кетіп, сондай мектептің бар екенін әлемге паш еттік. Сондықтан енді қиындықтың барлығы болды, бірақ сол қазіргі енді айтарымыз, сол кездегі менімен қызмет істеген, сол кездегі сол баласын сеніп тапсырған ата-аналарға мен мың дәуір алғыс айтқым келеді. Тәуелсіздіктің алғашқы қарлығашы болған классикалық гимназия қала өмірінде, облыс жұртшылығының өмірінде бұл ерекше бір құбылыс болды. Сондықтан қалалық классикалық гимназия бұл ешқашан өзінің осындай тарихын жоғалтпауға тиіс. Біз де соны әрқашан айтып отыруға тиіспіз. Ал 2009-дан бастап сіз естуінде кемістігі бар балалармен жұмыс істедіңіз. Бүгінгі таңда саңырау балаларға арналған мектеп-интернаттың түлектері мен тәрбиеленушілері өздерінің өнерлерімен, білімдерімен жалпы барша Қазақстанды таңдай қақтырып жүр. Сол сіз басшылық еткен жылдары атқарылған шаруаға тоқталып кетсеңіз. Алдымен халқымыз кембағыл, кемтар адамдарды қашанда халқымыз алақанына сап аялап өткен, сен кемсің, сен басқа адамда емесің деген жоқ. Мысалы, менің өз өмірімде де сол өзімнің жанұямда да сондай адамдардың, сол біздің жанұяның соларға деген көзқарасын мен тәрбиеленіп өскен адаммын. Кемдік деген ол қашанда болған ғой, саңырауқұлақ адамзат тарихында адамзатпен бірге жасасып келе жатқан ол құбылыс. Сондықтан осыларды сол біз алдымен енді қалай деп айтайық, біздің мемлекет тәуелсіз болғаннан кейін тағы да бір айтуға тиіс дүние ол осындай адамдарға қабылданған заңдар мен жеңілдіктер. Бұл әр жерде жоқ. Мысалы, осыларды жеке оқыту мектептері. Мысалы, мен сол барған мектептің көп жылдық тарихы бар. Мысалы, 70 жылдығын атап өтті. Осы төңіректі сол халқымыз, осы төңіректің халқы осындай кемтар адамдарға деген көзқарасы соны енді атап өтуге тиіспіз. Мен сол жұмысты жалғастырдым. Әрине, мынау ғылыми түрде жөнінде айтсақ, сурдопедагогика деген ілім бар. Осы саңырау балаларды тәрбиелеу, олардың саңыраулығын анықтау, сол жөнінде жұмыс жасау жөнінде. Ол әрине мынау Совет одағы заманында біздің орталықта, Москва мен Ленинградта болды да, Қазақстанда дамымай қалды. Сондықтан менің алғашқы сол осы ұжымға келгендегі қолға алған мәселем осы сурдопедагогика ілімін жетілдіру. Осы ғылымды игеру, осы ғылымның сол қыры-сырына үңіліп, сол өзімнің сол қасымдағы ұстаздарыма, әріптестеріме осы ғылымның игеру туралы болатын. Сондықтан мен істеген 9 жылдың ішінде біз 5 ғылыми практикалық халықаралық конференция өткіздік. Алдымен сол алыс жақын шетелдерден келді. Біз соған дайындалдық. Мынау әлемдегі жаңалықтардың бәріне құлағымыз түрік болды. Германиядағы сол орталықпен сондай қарым-қатынаста болдық. Мынау қазіргі компьютер информатика дамыған заманда, мысалы, вебинар дегендер болады. Солған қатысып, біз бірнеше жыл қатарынан шетелдік әріптестерімізге танымал болдық. Соның арқасында солардың озық тәжірибесін игердік. Сондықтан да болар, осы балаларды тек қана сол енді өмірге қабілеттілігін, өмірге деген құштарлығын, өмірге деген сол өз орнын табуға емес, одан да биік деңгейде сол қойдық.
қазір шүкір Аллаға, мысалы 30-дан астам біздің сол Құдайға шүкір істейтін балалар университетті бітіріп, диплом алып, өмірдің әр түкпірінде жұмыс істеп жатыр. Енді одан бергі колледж, біз өзіміз мамандық игердік, сол өмірде қажеттілік болатын мамандықтардың бәрін игеріп, соның арқасында осы біздің балалар өмірден өз орнын тапты. Ал енді би өнерге келетін болсақ, бұл балалардың табиғат жалпы адамның бір қасиетін алса, екінші қасиетін сондай бір береді. Сондықтан да болар, құлағы мүлдем естімейтін саңырау балалардың би өнерінің биік шыңына шығып, халықаралық деңгейде, халықаралық жарыстарда гран-при алғандығы біреуге, мысалы, біреуін анат, біреуін дамбайды. Мысалы, сондықтан біз айтарымыз мынандай, адамның жаратылысында, оның қасиетінде адам болып туғаннан кейін оның өте үлкен қабілеті бар. Сол қабілетті оята білу керек. Сол қабілетке бағдар беру керек, бағдарлама беру керек. Сондықтан мен сол осы менің ұжымымдағы сол би ұжымдарын спортта да біз үлкен жетістікке жеттік. Мысалы, футболдың екі түрінен үлкен кіші футболдан біз республиканың бірнеше мәрте чемпионымыз. Осының барлығы сол балаларға бағыт-бағдар беріп, солардың күшіне сендіріп, соларға осындай тәрбие берудің арқасында менің сол істеген ұжымым өте үлкен биіктерге жетті. Республикадағы ең үздік оқу орны болдық. Сондықтан өмірімнің осы бір кезеңін мен де сол өте бір сағыныш пен сол балалармен жұмыс істеген кезімді мақтанышпен еске аламын. Қазір жиі барып тұрасыз ба? Әрине, барлық іс-шарасының барлығына балалар шетелге шыққанда шығарып салу, қарсы алу деген сияқты сол шаралардың бәрін басқасында жүреміз. Менің балаларым, енді олар да мені ұмытпайды, соныларына өте рахметімді айтамын. Ал енді сіздің қоғамдық өміріңізге келетін болсақ, жалпы жас кезіңізден белсенді болыпсыз. Тың және тыңайған жерлерде игеру кезінде біздің өңірімізге көптеген ұлт өкілдері қоныс аударды. Сол уақытта сіздің мұрындық болуыңызбен этно-мәдени бірлестіктер ашылыпты. Бұл идея жалпы қайдан келді, қалай келді? Ол да бір кезең, ол да бір өмірімнің жарқын белестері. Мынау алыс қаладан алыс Темірезіктің ауданы бар. Сол аудан енді ол тың және тыңайған кезіңде құрылған аудан. Оған тың игерушілердің сол көп легі сол жерде келіп, сол енді сапқозылар ашылды сол кезде. Сол кісілердің әрине әр ұлттың әр мекеннен, әр жерден келген уақытта ұлттар басқа, олардың рухани сұранысы бар. Оны біз ұмытуға тиісіміз. Советтік халық боламыз, бірыңғай боламыз, біргелкі боламыз дегенмен де әр адамның өзінің ойында, өзінің ішінде ол мен осындай ұлттың өкілімін, сол менің мәдениетім бар, сол менің тілім бар, сол менің әдет ғұрпым бар деген сияқты қай халықта болсын ой пікір бар. Сондықтан мен сол жерде аудан әкімінің орынбасары болып енді совет партия қызметінде істедік, біраз сол кезде жіберген уақытта сол халықтармен кездесіп жүріп, бұл 90 жылдардың басы сол ойыма келді. Сондықтан сол халықтар шоғырланған жерде, мысалы, Беларусьтың Москва-Рейск сақпозында болды, Степной сақпозында украиндар болды деген сияқты, Восход сақпозында немістер болды деген сияқты, сол жерлердің бәрінде ұлттық этномәдени бірлестіктер құрдық. Олардың енді сол әлгі қалай деп айтайық, қолдағанын көрсеңіз, сен осындай совет халқы ғана емессің, сенің өзіңнің ұлтың бар, сенің өзіңнің тілің бар, дінің бар, ділің бар, әдет ғұрпың бар дегенді айтқанда көздері жанып кетті. Сондан сол этномәдени бірлестіктер құрып, тілін үйреттік, мәдениетін еске түсірдік, өлеңдерін айтып, билерін биледік, киімдерін кидік, ұлттық сол мысалы үйлерін сол жабдықтап, мәдени сол әлгі құжаттардың бәрін дайындағаннан кейін сол әр халықтың өзінің ұлтына деген осындай сүйіспеншілігі пайда болды. Бір ғана мысал айтайын, біздің жерлесіміз атақты Совет Мұқановтың бір үлкен мерейтойын тойлаған уақытта сол жерде біздің аудан енді айдарынан жерлескен үлкен керемет аудандар бар, мықты деген сияқты мәдени ұлттық сол сайыс болды. Сонда біздің аудан бірінші орын алды. Ол енді алыстағы Темірез ауданы, халқы аз шеттегі ауданның сол үлкен мәртебелі тойда бірінші орын алу жұрттың бәрін таңғалдырғанда, сол біз өзіміздің осындай ұлттардың достығын көрсетіп, солардың мәдениетін, үйлерін көрсеткеніміздің арқасында осындай үлкен жетістікке жеттік. Бұл да бір мәртебелік менің кезеңім, ол ешқашан уақыттан естен шықпайды. Ол кісілердің бәрімен хабарласып тұрамын. Ол аудан менің сол өзімнің еңбек еткен, еңбек жолымдағы бір кезекте емес, ол жарқын белесім менің.
Қазіргі таңда сіз облыстық ардагерлер кеңесіне мүшелік етесіз. Күнделікті зейнеткерлермен, жалғызбасты қариялармен жүздесесіздер, жұмыс істейсіздер. Оларды жалғызсыратпай, оларға бір қолдау, көмек көрсету үшін қандай шаруа атқарылып жатыр? Алдымен облыстық ардагерлер кеңесінің біздің осы облыстағы өңірдегі ең үлкен қоғамдық ұжым екенін айта кеткім келеді. 100,000-ға жуық мүшесі бар. Әрбір ауданда аудандық ардагерлер кеңесі бар. Қалада ардагерлер кеңесі бар. Әрбір ұжымда ардагерлердің ұйымдары бар. Ендігі бастаушы ұйымдар, цехтық ұйымдар деген сияқты. Бұл дегеніңіз, мысалы, жалпы осы мемлекетімізді мақтан етейік, халқымызға, қарияларға деген көзқарастың бір белгісі, бір нышаны. Өйткені, әрине енді қазіргі заманда, нарық заманында әрбір шаруашылық өзінің қамын күйттеп, сол шаруасымен айналысады. Әрбір еңбек ұжымы, бірақ сол еңбек ұжымдарын отырған сол ардагерлердің бастаушы ұйымдары, сол жердегі еңбек етіп атқан қариялардың, зейнетке шыққан зейнеткерлердің сол қамқорлық қалады. Солардың сөзін сөйлейді, сойылын соғады деген сияқты. Олар біздің көзімізбен сол жердегі жұмсайтын қаруымыз. Сондықтан болар осыны біз мақтанышпен айта отырмыз. Бұрынғы совет үкіметінен қалған мемлекеттердің көбінде бұл жоқ. Сондықтан біз осыған көңілі болып отырған ел басшыларына да алдымен біздің қазіргі бүгінгі республикалық ардагерлер кеңесінің төрағасы сенатор. Бұл дегеніңіз өте үлкен мәртебе. Бұған дейін де болған біздің жерлесіміз, мысалы Мақтай Рамазанұлы Сағдиев, президиумның жоғары кеңесінің төрағасы болған, одан кейін сенатор болған, одан кейінгінде сол ардагерлер кеңесінің төрағалары үлкен лауазымды азаматтар болған. Соның арқасында және де осы жергілікті жердегі, мысалы біздің қазіргі басшымыз Елеусіз Ескендір Смақұлы аудан әкімі болған үлкен тәжірибелі азамат, солардың мысалы арқасында және де осы жергілікті жердегі біздің аудандық кеңестің төрағаларының барлығы ел сыйлаған азаматтар. Осының арқасында көп жұмыстар атқарып отырмыз. Әрине, әлеуметтік, тұрмыстық жағдайлары. Алдымен біз естен шығаруға тиіс емеспіз. Біздің қасымызда Ұлы Отан соғысының ардагерлері, мысалы бүгінгі таңда 82 ардагер өмірде тірі, соларға деген көзқарас ешқашан төмендемеу керек. Ұлы Отан соғысының осындай алапат соғысынан қайтқан, елімізге тәуелсіздік сыйлаған, жеңіс сыйлаған ардагерлерімізді, сол уақытта тылда еңбек еткен ардагерлерімізді, бірнеше мынау қазіргі соғыстар болды. Совет одағы деген мемлекетімізді қорған Ауған жауынгерлері, Чернобыльдің осындай керемет апатын қорғап қалған, басқа да солардың барлығы бүгін біздің көңілімізде, біздің бақылауымызда, осылардың барлығына сол осындай қамқорлық жасаймыз. Сондықтан енді ардагерлер кеңесінің бүгінде сол негізінен қоғамдық негізде жұмыс істеп жатқан бүкіл осы біздің енді жұмысшыларымызға, ардагерлерімізге көп рахмет айтқым келеді солардың арқасында. Біз жуырда ғана біздің облыстық тұрақты комиссия Тайынша ауданында болып қайттық. Тайынша ауданында қарттар үйінде болдық. Енді жалғыз ілікті, жалғыз басты азаматтардың тағдырдың тәлкегімен сол жерге жиналған адамдарға деген қамқорлық ол қоғамның тек қана рухани емес, рухани өмірінің тазалығы, рухани өмірінің белгісі. Мысалы, сол жердегі азаматтарға қамқорлық жасау. Сондықтан соны көріп риза болдық. Сол жердегі азаматтардың аудан әкімінің орынбасарларының сол қарттар үйіне деген қамқорлығына. Одан кейін сол Тайынша ауданындағы сол біздің бастауыш ардагерлер ұйымындағы белсенділер дейміз ғой енді, төрағаларымызбен кездестік. Олардың істеп жатқан жұмысын айтып тауысуға мүмкін емес. Мысалы, жуырда ғана ардагерлер арасында спорттан спартакиада өткізіпті. Бұл дегеніңіз бір мысал айтты. Қолдағы таяғымен сүйеніп келіп, анау өзінің әріптестері жүгіріп атқанда таяғын тастай сала 500 метрге жүгіріп бірінші орын алды дегенде біз шегімізді қатып күлдік. Және де сол жерде қараңызшы, мысалы адамның тек қана материалдық емес, мысалы үйіндегі шер тамағың жатар орның ғана емес, рухани өмірің. Сол өмірде өзінің қатысуың, айдаладағы адамдар сені тануы, сенің сол баратын жерің болуы деген сияқты сондай осы мәселелер бүгін сол аудандарда шешіліп жатыр. Жуырда мен Шал-Ақын ауданында болдым. Шал-Ақын ауданында аудан әкімі маған үлкен мақтанышпен айтты, ауданда ардагерлер үйін аштық. Қазір жасыратын әңгіме емес, үлкен адамдардың бірінің үйіне бірі баруы қиындап кетті.
үйде бала бар, келін бар, немере ұнатама, шоқ қойма деген сөз ғой. Ал ардагерді үйлене, өз үйіңді барасың. Сен сияқты ардагерлер келеді, сол жерде отырып шай ішесің, сол жерде отырып шахмат деген басқа да ойындар ойнайсың деген сияқты. Газет журналдар мен интернет бар, телевизор бар деген сияқты. Осындай игілікті шаралар көп жерде істеліп жатыр. Жұрда ғана Мағзен Жұмабай ауданындағы ардагерлер біздің Азеков деген азаматымыз бар, соның музейіне келіп осы жерде үлкен бір шаралар өткізіп кетті. Ауданда бүкіл 46 өзінің сол бастауыш ардагерлер ұйымының сол төрағаларын жинап үлкен семинар өткізді. Дастархан жайды деген сияқты бәріне рахмет айттық, осының бәрі үлкен жұмыс. Жуырда ғана алыстағы Ақжар ауданы, осы жерден 7 шақырым жердегі ардагерлеріміз келіп Абылай ханның резиденциясына, музейлерде, ботаникалық сапта, 19-шы микрорайондағы парктың бәрінде болып осындай экскурсия келіп кетті. Осындай көптеген іс-шаралар соның басы-қасында облыстық ардагерлер кеңесі. Мен енді сол жуырда ғана сол облыстық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасарына келдім. Енді осыған дейін де қызмет істегенбіз, ардагерлерді ардақтағанбыз деген сияқты. Бұл қызмет маған етене жақын, сондықтан тағы да сол өзіміздің жергілікті жердегі сол бастаушы ұйымдардағы ардагерлеріміз, төрағаларымызға үлкен рахмет айтқым келеді. Оларсыз қызмет істеу мүмкін емес, сондықтан осындай қоғамдық негізде істеп жатқан азаматтарымызға үлкен көп рахмет. Жалпы енді хабарымыздың басында айтып кеткендей, сіз өміріңізді тәрбие мен білімге арнадыңыз. Енді хабарымызды қорытындылай келе, жалпы ұрпақ тәрбиелеу мәселесіне тоқталып өтсеңіз. Алдымен мана сол хабардың басында айттық, ұядан не көрсең соны ілесің деген бар. Осы ұлт тәрбиесінде, бала тәрбиесінде, ұрпақ тәрбиесінде жанұяның, мен сол рөлі дейміз ғой, соның осындай қасиетін айтқым келеді. Жүрдім бардым қарап, мен жұмыстамын, менің уақытым жоқ, мен шаршап келдім деген әңгіме болуға тиіс емес. Жалпы қазіргі заманда осы азаматтардың жалпы зерттеу бойынша балаларына көңіл бөлмейді екен. Ең керемет деген мемлекеттердің өзінде 17 минут баласына сол көңіл бөледі екен. Енді осыны өзімнің қазекем айтсам. Ай, қазағым кезінде баласын әлдилеп қана қоймай, бесік жырын ғана айтып қоймай, өмір бақи оған тәрбиені ұқтырып құлағына сіңдіріп отырған. Мынау біреудің ала жібін аттама. Мысалы, тыйым сөздер, тыйым әдет құрып, соның барлығы кезінде сол тәрбиенің негізі болған. Соны біз қазір айтамыз ба? Қазіргі заманда әкесі мен баласы отырып екеуі екі гаджет алып, бір-бірімен сөйлеспейді. Ал ондағы мысалы, хабардың берілетін хабарламаның барлығы қай сипатта, қандай негізде, кімнің жібергені, қандай тәрбие беріп жатыр, оны біз қарауға тиіспіз. Жаһандану заманы өзінің жақсылығымен қатар жамандығын да, басқа да қатерлерін ала келді. Соның бірі ұрпақты аздыру. Біздің Қазақстан мемлекетінің асты да, үсті де байлыққа толы. Біздің осындай бір жанұяның баласындай тату өмір сүріп жатқанымыз біреуге көз түрткі, біреудің көре алмайтындығы, соның барлығын ескеруге тиіспіз. Сондықтан біз баламызды ұлт жандылы қылып, отанын сүйетін патриот қылу, тәрбиелі болуды, мысалы, соны айтып отыруға тиіспіз. Алдымен мысалы адами капитал деген қазіргі заманда жаңа бір термин пайда болды. Ол қашанда болсын, мысалы халқымыздың санасында жүрген сол түсінік қой. Мысалы қарап отсаңыз, қазіргі заманда бір жаңа қырынан қарайықшы осыған. Біздің Қазақстанның тыныштығының арқасында, тәуелсіздігіміздің арқасында, бір-біріміздің тату өмір сүріп жатқандығымыздың арқасында, мемлекеттің басқа да инвесторларға деген саясаты көзқарасының арқасында елімізге көптеп инвестиция құйылып жатыр. Қазір енді үлкен бір цифрларды айтып жатыр, 300 миллиардқа жуық деп. Осы инвестиция салған адамдар, мысалы Қазақстанда азаматтардың қандай екен, олардың адами сапасының сол өнеркәсіпте, сол салған ақшаны игеруде, соларда жұмыс істеп жатқанына сыни бағамен көзбен қарап отыр. Адам капиталының өсуі, адам капиталының деңгейі халықаралық деңгейде сол бағаланып отырады. Сондықтан осы тұрғыдан алып қараған уақытта әрине біздің халқымыз 100%-ға жуық сауатты. Біздің балаларымыздың барлығы мектепке барады, біздің балаларымыздың 75%-ы мысалы балабақшаға барады. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Бұл мемлекетіміздің істеп отқан осы балаға деген, өскелең ұрпаққа деген жақсылық, осыны ұмытуға тиіс емеспіз. Біздің балалардың білімі кем емес ешкімнен, бірақ соны өмірге қолдану, өмірде соны пайдалану, осының барлығы өте бір қалай деп айтайық, жетіспеушілігіміз.
Енді мынау соңғы уақытта ұлттық бірыңғай тестілеу дегеніңіз шыққаннан бері шетелдерде, батыс елдерінде ұлттық бірыңғай тестілеу оларда бар, солардан алынған дүние, бірақ олардың мақсаты, мүддесі басқа. Ол адамды сол қалай деп айтайық, біліміңді есте сақтап, соны пайдалануға бағытталған дүние. Ал бізде ұлттық бірыңғай тестілеуге оның дұрыс жауабын жаттап алып, соны жауап берсем, одан кейін маған білім керек жоқ сияқты болады. Сондықтан енді бірінші қазіргі мынау реформаларға мен кейде ойлап отырсам бір жағынан дұрыс. Өйткені әрбір өткен тақырыбыңды, әрбір осы 90-да сенің біліміңді тексеріп, соған мысалы күнделігіңе баға қойып, тексеріп, енді біреулер анау да мынау да деп айтады, бірақ дұрыс деп ойлаймын. Өйткені ертең ұлттық бірыңғай тестілеудің жауабын жаттап аламын, содан жақсы бала аламын, оқуға түсемін деген азаматтың оның болашағынан күмәнмен қарауға болады. Өйткені қазіргі заманда талап бойынша, мысалы сен алдымен сыни тұрғыда ойлай білуің керек. Алған біліміңді, алған ақпаратыңды осында сол пайдалы өмірге жаратып, соны сыни тұрғыдан екшеп, елеп, соны өзіңе жаңартып. Командамен жұмыс істеу деген сөз. Командада жұмыс істеу дегеніңіз бұл адамның қасиетіне көп байланысты. Адамның өзін өзі ортада ұстай білу қабілеті. Адамның өзін өзі сол адамдармен тіл табыса білу дегеніңіз ол өте үлкен қасиет, оны тәрбиелеу керек. Оны тәрбиелеу керек. Қазекең баяғыда баласына, әй, анаған сәлем бер, мынаған сәлем бер дегенде, соның ар жағында сол баланың сол үлкендермен араласып, үлкендермен сол өзінің сұхбат құруына соған үйреткен қасиеті болатын. Ішкі түйсік деген бар. Мысалы, қазақ айтады ғой, ымды білмеген дымды білмейді дейді. Мысалы, көз қарасымен ғана түсініккен, ішкі түйсігі өте мықты болған қазақтың. Ол өмірдегі көзқарастың, өмірдегі қозғалыстың, өмірдегі сол жолып атқан жағдайдың барлығын түйсігімен танып біліп отырған көзбасшылық қасиет дейміз. Бұл да керек. Халқымызды ертең ілгері апаратын, осындай көшбасшы болатын, ол мемлекет деңгейінде ғана емес, өзінің ұжымының деңгейінде көшбасшы болу керек, соған тәрбиелеу керекпіз. Өз үйіңде сен көшбасшы болуға тиіссің. Жүрген ортаңда сен біреуді еліктіремелуге тиіссің. Осы қасиеттің барлығы, және де айттық қой, енді алған біліміңді өмірге жаратып, пайдалана білу. Осылардың барлығы бүгін адами капиталдың негізгі қасиеттерінің бірі тәрбиелейтін. Осының барлығы үйде тәрбиеленуге тиіс. Ол мектепте, балабақшада айтамыз, ол жерде тәрбие бар, бірақ та үйдің тәрбиесі. Үйдегі алынған қасиетің ол ешқашан тозбайды, ол негізгі іргетасы сол болады. Сол біздің болашағымыз, сондықтан енді еліміз бойып сол болашаққа балаларға қамқорлық жасап жатырмыз. Ата-ананың құлағына алтын сырға, сен де осыған қатыс, сен де осыған жауаптысың деп айтқым келеді. Көп-көп рахмет, бізге берілген уақыт тамам. Келіп осындай тәрбиелі және толымды мазмұнды сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет сізге.